Алматы қаласындағы Алтын Орда базарының әкімшілігі өңірде су тасқынынан зардап шеккен 15 отбасыға жаңа үйдің кілтін табыстады. Қайырымдылық шарасы Алтын Орда тартуы Алтын Шаңырақ жобасы аясында қолға алынған. Жаңа үйлер Деркөл кентіндегі Көкжиек шағын ауданынан берілді. Бірыңғай жобамен салынған әр үйдің ауданы 80 шаршы метр. Қызыл кірпішпен қаланған заманауи үйде қажетті инженерлік желілер де тартылған. Көктемгі су тасқында үйі суға кеткенмен құжаттары дұрыс рәсімделмегендіктен тұрғын жайсыз қалған 15 отбасы демеушілердің көмегімен баспаналы болды. Бірнеше айдан бері көңілі көпті болған тұрғындар бұл жайтқа әлі де сене алар емес. Қоныс иелерін аймақ басшысы Нариман Төреғалиев арнайы келіп құттықтады. Деркөл ауылында салынған 15 үйдің құрылысын жүргізген Алтын Орда базарының құрылтайшылары су тасқыны кезінде бізге өздері келіп, осындай қиындық болып жатыр, біздің тарапымыздан қандай көмектер керек деп айтқан болатын сол кезде. Біз құрылыс осындай тұрғын үй салып беру сұрағанбыз, міне сол сөздерінде тұрып, бүгін міне сол құрылысты аяқтап, сіздерге қазір табыс тағалып отыр. Сондықтан да барша осы жаңа үйдің кілтін алғалы отырған отбасыларды мен қоныс тойларыңызбен құттықтаймын. Жаңа үйлердің кілті мен тұрмыстық техникаларға сертификат салтанатты жағдайда табысталды. Қиындыққа тап болған отбасылардың ертеңгі тағдырына алаңдап, көмек қолын созған қайырымды жандарға жерлестеріміздің алғыстан басқа айтары жоқ. Демеушілердің көмегі осы. Аспан ашық, еліміз тыныш болсын. Төрт балам бар, дача зейнетте тұрғынымын. Қарттарға рахмет, қуаныштымыз. Бұл күні баспаналы болып бақытқа кенелгендердің бірі Мағзомовтар отбасы. Речник саяжайындағы 15 жыл құтты шаңырақ болған үйлерін су шайып, тұруға жарамсыз болып қалған. Бүгінге дейін пәтер жалдап, жан бағып келген жанұя Атымтай Жомарт азаматтардың қолдауының арқасында үйлі болды. Бес баланың әкесі мұны ұл қызының несібесіне балайды. Мектеп осы 48-ші мектепке беріп қойып едік. Кеше квартир босатыңыз деп қазайыны звондап жақында. Мә, енді қайда апарамыз бұларды, қай жерден квартир табамыз деп, квартир де ол шамалықта табылмайды ғой. Сол сөйт, кәдімгі уайым болып атыр еді енді. Керемет үйге ешқандай мін жоқ, көрініп тұр ғой енді көзге. Жақсы, бәрі керемет. Айта кетейік, облыс орталығында жалғыз баспанасы жарамсыз деп танылған 2300-ден астам саяжай тұрғыны 100% баспанамен қамтылған. Соның 451-іне жаңадан бой көтерген үйлерден берілсе, 600-ге жуығы көпқабатты үйлерден пәтер сатып алған. 1000-нан астам отбасы екінші деңгейлі банктер арқылы өздеріне ұнаған жер үйлерді рәсімдеген. Гүлден Аюпова, Әділбек Исақов, Кенжебек Салықов, Ақжайық ақпарат.